Соңғы 7 жылда солтүстік аймақтардан 170 мың адам көшіп кеткен екен. 600 ауыл картадан жойылған, яғни қаңырап бос тұр. Біз әдетте солтүстіктің шөбі шүйгін, суы мол деп мақтаймыз ғой. Ендесе осындай жанға жайлы жерге халық неге қоныстанғысы келмейді? Демографиялық ахуал неге күн санап төмендеп бара жатыр? Солтүстікке көш деген күшті керемет бағдарламаларымыз бар, бірақ осы бағдарлама неге көңілден шықпай жатыр? Бүгін ашық алаңда дәл осы өте терең әрі сезімтал тақырыпты ортаға салмақпыз. Ассаламу алейкум. Бұл жерде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі немесе жаңағы көші-қон полициясының азаматтары тұру керек еді, бірақ енді әлбетте статистиканың бәрі қолымызда тұр, сондықтан өздеріңіз шақырып отырмыз. Демографиялық ахуал саяси тұрғысынан алған кезде жалпы елге бұл көші-қонның маңыздылығы қандай деген сияқты сұрақтарды талқылауға. Өздеріңіз таныстырып өтсем, студия қонақтары парламент сенатының депутаты Ғалиасқар Сарбаев ағамыз, экономикалық зерттеулер институты өңірлік зерттеулер орталығының бас сарапшысы Шынар Төлешова, саясаттанушы Олжас Беркімбаев және президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы дипломатия институтының қызметкері Бауыржан Бағлай. Студиямызға қош келдіңіздер. Халқы тығыз орналасқан оңтүстіктен ауылдары қаңырап бос қалып жатқан, жаңа айттық қой, 600 ауыл картадан жойылған екен. Былай қарасаңыздар, оңтүстіктен солтүстікке көш бұл стратегиялық тұрғыдан өте маңызды мәселе, күрделі мәселе. Айналып айналып келген кезде бұл енді біздің демографиялық ахуалымызға тікелей әсер ететін жағдай, шекара маңы деген сияқты. Қымбат спикерлер, соңғы 7 жылда 170 мың адам көшіп кеткенімен 50 мың адам көшіп барған. Бұл ресми статистика. Бірақ сол 50 мың адамның қаншасы жерсініп сол қалпы сол солтүстікте қалды деген сұрақ менше өзекті сияқты. Қалай ойлайсыздар? Біріншіден, көшкін саясаты өте күрделі нәрсе. Ол көп векторлы. Себебі оны біз бәріміз жақсы түсінуіміз керек. Көшкін саясаты ол ішкі көшкін саясаты бар, сыртқы көші-қон саясаты бар. Ішкі саясатқа келетін болсақ, көшкін жаңағы ұлттық бюроның мәліметтеріне келетін болсақ, бізде жыл сайын ауылдардан қалаларға 350 мың көлеміндегі адамдар көшіп келеді екен. Ал сол аудандардан мына үлкен қалаларға бізде сол шамасы 135 мыңдай адамдар көшіп келіп жатыр. Яғни бұл тоқтамайтын үрдіс. Ал жаңағы бізден жаңағы оңтүстіктен солтүстікке қоныс аудару мәселесі бойынша бұл өте ұлттық қауіпсіздігімізге қажетті стратегиялық сұрақ. Соған байланысты бұл жердегі ең бірінші мақсат жұмыс күшін біркелкі орналастыру Қазақстанның территориясында, аумағында. Соған байланысты жасалатын істер. Иә, жаңа сіз өзіңіз дұрыс айтып кеттіңіз. Сол оңтүстіктен солтүстікке 50 мың азамат барды деді. Соның қаншасы қайтты? Қаншасы орнығып қалды деген мәселе бар. Соған байланысты бұл жерде нақты деректер жоқ бүгінгі күні. Себебі статистикалық деректер бар, бірақ оның нақтылығына көп адамдар күмән келтіреді. Сол себептен ол жердегі қаншадан 5 жыл тұрды, 5 жылдан кейін қайтып кетті. Не болмаса бүгін барып ертең қайтып кетті деген нәрселер бар. Бұл жерде тек қана нақты деректер, мына оқуға барған студенттер серпін бағдарламасы бойынша солардың ғана нақты дерегі бар. Ал былай семьямен көшіп бергендер туралы ол жерде нақты деректер жоқ. Шынына келетін болсақ, 2050 жылға таман мына Қазақстан халқы 9 миллионға дейін өсет деген әңгіме бар. Соның ішіндегі көшкін саясаты үлкен мәселені алады. Себебі біздің үлкен-үлкен үш қаламыз бар. Алматы, Астана, Шымкент, Түркістан қалалары бар. Соларға адамдар көптеп көшет. Ол жерге жаңағы 4,5 миллион адам келуі мүмкін деген әңгіме бар. Ал олардан басқа ауылдардан кетеді деген 1,5 миллион адам кетет, бірақ мына өсімге байланысты ол жерде ауылдар өзінің тұрақтылығын сақтайды деген болжамдар бар. Ал шыннан келгенде жаңа мен өз сөзімде айттым, стратегиялық жоспар ол жердегі мына жұмыс күші Қазақстан территориясында біркелкі орналасу керек. Соған байланысты 2050 жылға таман жұмыс күші осы Қазақстан территориясында 12 миллион адамды құрайды дейді. Яғни жаңа технологиялар кіріп жатыр. Жаңа технологияға кірген сайын азаматтардың жұмыс істейтіндері азая береді. Жаңа мамандықтар кіреді. Қазірдің өзінде 200 мамандық бар, бірақ ода істейтін азаматтар аз. Сол себептен жұмыс орындары азая береді.
Бұдан бөлек 2030-дан бастап мысалы су тапшылығы қатты сезіледі деп айтып жатырмыз ғой. Оңтүстік аймақта. Бұл жерде оңтүстік аймақтарда мына инфрақұрылымдар бар, су, таза су мәселелері бар және мына ауылдарды ретке келтіру мәселелері бар. Осының бәрі сол 2050 жылға дейін біз реттемесек, болашақта үлкен проблема туындайтын мәселелердің біреуі болады. Осыған дейін мына халықтың демографиялық ахуалына байланысты үкімет сағатының отырысында сенат төрағасы біз жалпы солтүстікке көш бағдарламасының біз күткен нәтиже болмаған мойындауымыз керек деген еді. Иә, бір тыңдап алайықшы пікірін. Соңғы жылдардың ішінде солтүстік Қазақстан, Павлодар және Қостанай облыстарында халық саны азайған. Бұл ретте оңтүстіктен солтүстікке ерікті түрде қоныс аудару бағдарламасы күтілген нәтижені бермегенін мойындауымыз керек. Осы орайда қазір сенатта қаралып жатқан көші-қон туралы жаңа заң еңбек ресурстарының мобильділігін арттыру үшін жаңа ынталандыру шараларын қарастырады деп сенеміз. Жаңа ынталандыру шараларына қазір тоқталамыз, өйткені көші-қон туралы заңға кейбір өзгертулер енгізілгенін білеміз. Осы жақында ғана енгізілді және бұл өте ауқымды ынталандыру тетіктері. Қымбат спикерлер, Бауыржан Мырза, біз не күттік, қаншадан көшеді деп күтіп едік осыдан 7 жыл бұрын? Бұл жерде нағыз мысалы жалпы бағдарлама қалай құрылады соны түсіну керек та. Бұл жергілікті жердің сұранысына сәйкес, яғни Қостанай облысындағы бір ауданда 10 отбасы қажет. Яғни соны аудан облысқа береді, облыс республикаға береді. Солай квота қалыптасады. Яғни бұл жерде керісінше бір республика шеше салады емес, мысалы мынанша квота бере салады. Яғни жергілікті жердің өзінің қажеттілігіне сай беріледі. Бұл бір. Жоғарыда өздеріңіз айттыңыз да, статистика бойынша көшіп барды деп. Яғни сол көшіп барған адамдар белгі бір жұмыс ресурсы, яғни жұмыс орындарының толтыру мақсатында барды. Осы күнге дейін осы бағдарламаға ешқандай белгі бір бағалау жүргізілмеді. 2021 жылы халықаралық көші-қон ұйымы тарапынан, ол Қазақстандағы Біріккен Ұлттар ұйымының көші-қон бойынша агенттігі, яғни біздің команда отандық және шетелдік сарапшылармен бірлесіп отырып осы бағдарламаны зерделедік. Нәтижесі қандай дейсіз ғой? Нәтижесінде респонденттердің, яғни барлық облыстар, жоғарыда айтылып кеткен облыстардағы респонденттердің бірінші айтқан себебі не үшін бардыңыз дегенде 51% мен ол жаққа жұмыс табу үшін бардым деді. Екінші кезекте баспана мәселесі. Яғни былай қарап отырсаңыз, ағамыздың сөзі өте өзекті. Яғни біз оңтүстіктен солтүстікке көшу бағдарламасының негізгі мақсаты жұмыс ресурсы. Яғни оңтүстікте бізде жұмыс деген тапшылық бар, яғни еңбек ресурсында көп деген еңбек нарығында адамдардың өзара бәсекелестігі өте жоғары, кейбір азаматтар өзіне жұмыс таба алмайды. Керісінше солтүстікте бізде еңбек нарығында вакансияның мол ауқымын байқауға болады. Яғни бұл жерде вакансия мол дегенмен келіспеуіміз мүмкін. Мол ма? Біз қазір сұрақ қояйықшы. Бурахан Дахан бізбен байланыста ма? Қосыңыздаршы. Бурахан, ассалау алейкум. Мына теріскей бізге аманат деп ұрандатып жүрген азамат қой. Өзіміздің әріптесіміз, досымыз. Бурахан, қазір айтыңызшы, мынау жаңа мына вакансия мәселесін айтып жатырмыз. 170 мың адам көшіп кетті, 50 мың адам көшіп барды. Солтүстік аймақтарда жұмыс бар ма? Қалаға көшіп баруға мүмкіндік бар ма? Осыны айтып беріңізші. Жалпы дәл қазір уақытта бұл солтүстік көш мәселесі бойынша мен дәл осы уақытты пайдаланып отырып айта кетейін. Мына жерде осы жұмыссыздық деген мәселе, бағана сіз басында өзіңіз айтып отырсыз ғой, қаншадан көшіп қаншадан қайтып кетті деп. Жалпы негізі ауылыңызға 10 ағаш егіп, соның жетеуі көктеп, үшеуі өспей қалса, бұл өте жақсы результат деп ойлаймын негізі. Бағанағы Мәулен Мырзаның да айтқан сөзінің жаны бары бар, бірақ келіспейтін тұстары да бар. Өйткені еңбек бағдарламасы өзінің негізі потенциалды қызметін толық атқарды деп ойлаймын. Өйткені өзімізде осы еңбек бағдарламасы арқылы қаншама адамдарды көшіріп алып келдік. Бірақ мына жерде сұрақ қою мәселесін өзгерту керек деп ойлаймын. Өйткені еңбек министрлігінде істейтін адам осы көшке жауап беретін адам. Ол жаңағы көшіп келген адамға толық субсидиясын, үйін, жұмысын бергенімен оның ар жағындағы интеграция, социализация, жаңағы адаптация мәселелеріне жауап бермейді. Қысқасы айтқан кезде сол себепті мен ұсынатыным осы көш мәселесін реттейтін жаңадан бір структура құру керек. Өйткені аудиторияны өзгертпесек болмайды.
Дәл қазір уақытта Солтүстік Қазақстан облысына тек қана жұмыспен қамтудың аудиториясы ғана көшіп келіп отыр. Жаңа мырза өзі айтып отыр. Жұмыс іздеу үшін келдім, бүйту үшін келдім деген сияқты. Өйткені көш мәселесі Еңбек министрлігіне тиесілі. Еңбек министрлігінің ішіндегі жұмыспен қамту, жұмыспен қамтудың аудиториясы ол оңтүстікте жұмыссыз жүрген азаматтар. Бізге аудиторияны өзгерту керек, бізге фермерлер керек мұнда. Жаңағы жұмыс орны бар ма деген кезде, иә, қаншама мектептер жабылайын деп отыр. Қаншама дәрігерлердің орындары жетіспейді. Дәл қазіргі уақытта, мысалы, көршілес ауылдарда кейбір жерлерде әкім жоқ. Ауылда әкім жоқ. Әкім болатын адам жоқ, қысқасы айтқан кезде. Сол себепті жұмыс мәселесі бұл жақта бар. Егер көшем деген азамат болса. Жұмыс, сіз байланыста болыңыз. Қазір мына жерде бір мәселе бар да. Осы солтүстікке көш, мысалы, тек қана оңтүстіктен көшу секілді және бір қазақтар мен қандастардың мәселесі ретінде қарастырылады. Бұл жерде мысалы жаңа Бурахан айтып отыр, фермерлер керек деп. Неге біз мысалы осы жерде Қазақстанның азаматтарын түгел мысалы көшіру мәселесін қолға алмасқа? Айта кететін болсақ, Алматы облысында мысалы Ұйғыр ауданының тұрғындары бар, Жамбыл облысында Қордай ауданының тұрғындары бар, Түркістан облысында Сайрам ауданының тұрғындары бар. Ол кісілердің бәрі кәдімгідей мына қара жерден өнім алып, фермерлікті кәсіп меңгерген кісілер. Бұл жерде біз жалпы қасаң неден аңғы керекті шекара бойындағы өз еліміздің азаматтарын басқа шекара бойына қоныстандыру қажет деп ойлаймыз. Осы мәселені қолға алу керек. Қалихан мырза, ұсынысқа қалай қарайсыз? Біріншіден ол жерде де бірінші жұмыс орындары дейміз ғой. Кез келген адамға балық бермеу керек, балық ұстайтын қармақ беру керек. Сол себептен мына солтүстік өңірлерде біз орта және кіші бизнесті дамытуымыз керек. Сол орта кіші бизнесте істейтін азаматтарды апарсақ, олар жұмыссыздарды сол жерге алып келеді өздері. Яғни ол кіші бизнес, жаңа орта бизнес барғаннан кейін ол жерге фермерлер барғаннан кейін ол жер дамиды. Мектепке де жаңағы балалар оқитын болғаннан кейін мұғалімдер келе бастайды. Қаралатын дәрігерлер де бәрі келе бастайды. Сол себептен бізде ең басты нәрсе бұл жерге инвестиция тарту арқылы сол жерге жаңағы өндірістерді салуымыз керек, кіші фермерлерді апаруымыз керек. Ол жерде жер бар. Қазба байлықтары бар, солардың бәрін өндіруіміз керек. Енді мен жаңағы мысалы мен айтқан кешімсінар ханым бағана мен облыстардағы кешімсін бір мен әр отбасыны қарасаңыз кемінде 5-6 баладан бар аудандарда. Сонда ескеру керек, бар әрқайсы көп балалы отбасы. Ол мысалы жуырда ғана Қазақстан халқының ассамблеясының сессиясы өтті ғой. Негізі осы мәселе сол кезде айтылу керек. Біз Қазақстан халқының азаматтары ретінде қолдаймыз. Солтүстік облыстарды игереміз деген бір бастамашыл топ неге болмады деген мәселе туындайды осы жерде. Жалпы мен айтып кетейін, бұл жерде көші-қон мәселесіне байланысты бірнеше мәселе көтеріледі. Біріншіден жалпы солтүстіктің қазір енді қарап отырсаңыз, бұл неге солтүстіктің халқы азайып жатыр деген мәселе. Біріншіден солтүстіктің халқы тек қана көші-қонның арқасында ғана көшіп кеткендер, жаңағы оның этникалық құрамының ғана арқасында емес, табиғи кемі болып жатыр. Яғни қайтыс болғандардың саны туғандардың санынан көбірек. Халықтың қартаю процесінің жүру арқасында. Енді қараңыз, бұл жерде тағы да мәселе, неге оңтүстіктің халқы көбейеді, солтүстіктің халқы көбеймейді деген мәселе. Жыл сайын 2-3 мың адамға табиғи түрде азайып жатқан айтуымыз керек. Табиғи сальдо өте төмен, минусқа кетіп жатыр. 4-5 мың адам жылына азайып отыр. Соңғы 2019-20 жылдардан бастап табиғи кемудің арқасы қосында кесірінен табиғи кемудің кесірінен де азайып отыр. Яғни көші-қонмен бірге оған кері халықтың санының өсуіне кері әсерін етіп отырған бұл табиғи кему. Енді бұл жерде тағы бір мәселе, бізде солтүстіктен келген азаматтардың жалпы солтүстікте тұратын халықтың біз әйел адамдардың жалпы халықтың репродуктивтік несі деген ұстанымы деген мәселе бар. Неге оңтүстіктегі халық та көшіп жатыр? Бас Астана Алматыға халық. Неге ол жердегі халық азаймайды? Өйткені жылма жыл туудың арқасында жаңағы қайтыс болғандар мен көшкендердің санын олар басып отыр. Яғни солардың жоғалғандарын сол басып отыр. Сол жердегі мәселе бұл репродуктивті ұстанымға байланысты біз солтүстікке көшіп жатқан халықтың, оңтүстіктен көшіп жатқан халықтың репродуктивтік ұстанымы жақсы болса, соны әрі қарай көтеру үшін олардың жалпы, мысалы айтатын болсақ, көмек дейді ғой, енді көп балаларға берілетін көмектің деңгейі, балаларының әрі қарай оқып жақсы білім алу үшін, қосымша білім алу үшін, мысалы қазір даму бала дейміз, Астана Алматы қалаларында балалардың қосымша білім алу үшін көп не қылып жатыр ғой, мысалы көмектер беріліп жатыр. Бұл баланы адами капитал ретінде дамытады. Қараңыз, ол адами капиталды біз болашағымызды тәрбиелейміз не арқылы? Сол
көшіп келіп жатқан адамдардың да балаларына осындай жаңағыдай қосымша тек қана жаңағы айтылған субсидия басқа мәселелерден бөлек осылардың әрі қарай туу деңгейін көтеру үшін де қосымша жеңілдіктер беру қажет. Яғни репродуктивті ұстаным туралы айттыңыз. Репродуктивті ұстаным. Яғни солтүстіктегі әйелдердің бала тууға деген ынтасы, бала туу деңгейі, мотивациясы төмен деген сөз. Төмен. Әрбір енді қарасаңыз, демографияда туудың жиынтық коэффициенті деген туу деңгейінің нағыз белгілейтін. Жоқ, сіз төмен екенін айттыңыз, нақты айтыңызшы, неге төмен? Енді айтып тұрмын ғой, бұл этникалық құрылым, сол жердегі этникалық мәдени. Енді қарасаңыз, бұл бір-біріне, жоқ, ол қараңыз, солтүстік тарихи жағынан солтүстік облыстарда кімдер өмір сүрді? Еуропалық этностар өмір сүрді. Солармен біздің қазақтар өмір сүрді. Енді қараңыз, олардың арасында бір-бірінен мәдени адаптация, мәдени интеграция деген мәселелер бар, мәдени ассимиляция, яғни бір-бірінен алмасады. Ұстаным, репродуктив ұстаным сол бірге тұратын, сол өмір сүретін халықпен бірге сонымен ұқсас болып кетеді. Оңтүстікте азиялық этностардың көп, олардың ұстанымы бөлек. Сондықтан да қарап отырсаңыз, әрбір әйелге келетін 4 бала оңтүстік болатын болса, мысалы 4 баладан асады қазір оңтүстік облыстарда. Ал солтүстіктерде 2 балаға да жетпейді бір әйелге. Көрдіңіз ба? Сол жердегі мәселе солтүстікке көшкен отбасыларға қосымша жаңағы не берсе, ол тек қана ол отбасыларға ғана емес, солтүстіктегі өзінің тұрғылықты халыққа да осындай жағдай жасау керек. Көрдіңіз ба? Бұл жерде менің ойымша онсыз да аз қолдау көрсетіп жатқан жоқ. Бірақ мына жерде нәрсе бар да, қолдау бар. Қолдаудың да ашықтығы жоқ бірақ ол жерде. Мөлшері бар. Жаңағы айтқан қосымша бөлек. Біз мынаны қарайық. Денсаулық сақтау, білім саласында да көмектер көрсетуіміз керек. Ғали Асқармыз. Иә. Бізде осы көшкен саясатында сол жаққа қандай азаматтар бар деген сұрақты қояйық. Біріншіден көбісі жағдайы жоқтарды жібердік қой. Әлі күнге дейін сол саясатты ұстанып отырмыз. Яғни жағдайы жоқтар, жаңағы не болмаса жалғызбасты азаматтар, солар барып жатыр да. Аудитория. Иә, аудитория. Сол себептен ол жерде репродуктивті жаңағы жоқ, ол жерде қараңыз, олар барып жатқанда біз жіберіп жатқан жоқпыз оны. Олар өздері барып жатыр. Олардың қарап отырсаңыз, ол жердегі жаңағы материалдық жағдайға қызығушылық Бұрақан байланыстырсын тақырыпты сайфилейді деп ойлатын. Себебі біздегі солтүстіктегі репродуктивтік не емес, жағдайымыз көші-қонды кішкене алға қарай бұру. Осы жерде жоқ, бұл мәселе тақырыпқа тікелей қатысы бар. Бәрібір бұл демографиялық жағдайда жатады ғой мәселе. Қазір иә, кешірім сұраймын. Мен айтып кетейін, бір бұл кісі өте заңды нәрсе айтып отыр. Бұрақан. Бұрақан мырза, ол кісі адаптация туралы айтып отыр да, бейімделу. Яғни біз халықаралық зерттеу ұйымы ғой өткізген. Халықаралық зерттеу ұйымының нәтижесінде айтады, бұл жерде ешқандай бейімделу бағдарламасы жоқ дейді. Яғни тілдік курс бейімделу шығатын кезде, мысалы, сіз оңтүстіктен шығатын кезде сізбен ешкім сөйлеспейді, сізді дайындамайды, тілдік курс ұсынбайды. Бұл бір. Екінші, келгеннен кейін сізді осы жерге барлығын жіліктеп, ақырындап түсіндіріп, былай болады, жоқ, әкеледі де тастай салады. Бауыржан мырза, мен сізге одан да сұмдығын айтайын ба? Жоқ, жоқ, мәселе сода болып тұр. Қандай көмір жағатынын білмей, таңдай алмайтын адамдар бар екен. Менде сұхбат болды. Газ аймақтан барып отырғаннан кейін көмір таңдай алмайтын. Сұхбат болды сондай. Біз білмедік дейді, ауылдың әкімі келіп, 7 күн қатарынан біздің пешті жағып көрсетіп үйретті деді. Көрсеңіздер, бұл жерде енді интеграция дегеніміз сол ғой. Сол жергілікті жерге ақырындап бейімделіп, ары қарай мәселе бұл жерде ұзақ мерзімді дегенді біз қалыптастыру үшін жәнегі апарған 50 мың адамымыз сол жерде 50 мың болып қалып қалу үшін ұзақ мерзімді деген нәрсеге астын сызып тұрып мән беру керекпіз. Ал егер біз тек қана нені статистиканы орындау, тек қана квотаны игеру деген мағынада қарасақ, онда ешқандай нәтиже алмайды. Сондықтан біз баратын адам ол жерге орыс тілді елді мекенге бара жатыр. Яғни ол кісіде белгілі бір деңгейде тілдік деңгей болу керек. Ол не істеу керек? Ол оңтүстікте белгілі бір курстан өту керек. Иә? Екінші, психологиялық қолдау көрсетілу керек. Себебі ол баратын жер климаттық жағдай тіптен өзгерек. Қатынас орнататын адамдар өзгерек. Яғни психологиялық қолдау болу керек. Тағы бір ең маңызды нәрсе ол тұрғын үй мәселесі. Ол да негізгі факторлардың бірі болып табылады. Егер осылардың біреуі орындалмаса, тіпті білімнің өзі, ол кісі белгілі бір білім алды, бірақ бұл ақырындап шешілген білім мәселесі. Балалар барады да мектепке кіріп кетеді, балалар жеңіл алып кетеді, олар бейімделіп кетеді, бірақ үлкен адамға кішкене қиындау болады. Ол жерде ол кісі біліктілігін арттыру курстарына немесе қайта даярлауға қатыса алады. Бұл жер кішкене шешілген, бірақ жәнегі бейімделуге жасалатын қолдау мен тілдік курс ешқайда қарастырылмаған. Мен келіспеймін тілдік курс дегенге. Бізде үзілістің уақыты келген екен. Бұрақан, сіз байланыста кетпеңізші, иә?
маңызды сұрақтарымыз бар. 2 минуттан кейін ораламыз. Солтүстікке көш деген мәселені талқылап жатырмыз. Төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне сұрақтарыңызды жазуға немесе қоңырау шалуларыңызға болады. Қоңырау бар ма бізде? Я, байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Уәлейкум ассалам. Сәлеметсіздер. Біз мына осы бағдарлама бойынша солтүстікке көшіп келген қандастардың біреуі орадымыз, Қытайдан көшіп келгенбіз. Павлодар облысы Атамекен ауылында тұрамыз қазір. Сонда бізден осы адап келгенде бізге осы үй береміз деген, 5 жылдан кейін үйді бастан аударып береміз деген, одан кейін жер салуға болады, егістік жермен айналуға болады, жайылыстық жермен айналуға болады деген пікірлер айтқан болады. Кейін соның бәрі жоқ болды, қазір үйді де басымызға аударып бермей жатыр. Көшкінің кісілер қайтадан көткен кешіп жатып кетіп жатыр, біреу Алматыға, біреу Астанаға, біреу ол жақ бұл жаққа деген сияқты. Сонда жалғасты бәрімізде көшіп кетуіміз керек пе, жоқ жалғасты Павлодарда отыруымыз керек пе? Өкімет шешім бола ма, болмай ма? Аты жөніңіз кім болады сіздің? Менің аты жөнім Қажет болады. Қажет мырза, біздің ортамызда сенат депутат тұр. Ғали Асқар мырза, не істеуге болады? Біріншіден бұл кісілер квотамен келетін болса, ол мемлекеттік көмекті алады. Квотасыз келген азаматтар бар. Мысалы, Моңғолиядан келген кезде, Қытай Халық Республикасының басқа да мемлекеттерінен өзіміз қандастарымыз келгенде, бұл енді бұл біздің ішкісі жаңа көшқонға кірмейді. Бұл кісі сол мәселені қойып, иә, сыртқы көшқон мәселесі. Бұл жерде квота бар. Ол жерде көптеген жеңілдіктер жасалды. Соның бәрін сіз байланыстасыз ба? Байланыстамын, иә. Немен көшіп келдіңіз? Квотамен ба, жоқ әлде өз ырқтарыңызбен ба? Өз ырқымызбен келгенбіз. Келгенде 84 мың теңгеден жансанымыз қалды. Ол не болады бізге? Яғни жанбасына 84 мың теңгені есептеңіздер. Бұл кісілер ықтияр хатпен кесінде келген азаматтар. Яғни сол жерге көшіп барған кезде жаңа квота алғандарға ғана мемлекет өзінің жаңағы берген тапсырмаларын орындайды. Басқа жағына өздері өз еркімен отаныма, жеріме еңбек етемін деген келген азаматтар сол еңбек ету керек. Яғни Павлодардың жаңағы қаласы, жаңағы қасында Павлодар облысын алатын болсақ, мына басқа солтүстік облысқа қарағанда жағдайлары өте жақсы, екесе жақсы. Яғни ол жерде еңбек ету керек. Мен түсінемін, басында келгенде қиналады. Бір ауылдан бір ауылға көшіп барсаңыз да өте қиын болады. Басында уәде берген болып тұр ғой, үй береміз, жер береміз. Енді уәде бергенде кім берді екен оны білу керек, анықтау керек, келісім шарттар болу керек. Сол келісім шарттарда не деп жатыр? Жұмыс адамдары бар, солар берген ғой, кейін оның бәрі түрлі мойнына кетеміз, ол кезде видеоға жазып ала алмадық, телефонымызда кірген кезде, әкімшілікке кірген кезде телефонымызды бірақ тиіп алады. Ол кезде телефонға видеоға тартып ала алмаймыз. Қажет мырза, сіздер Қытай Халық Республикасынан келгенде заңды бес саусақтай білдіңіздер. Біз заңдарымызды, Қазақстанның заңдарын сіздің азаматтар, біздің қандастарымыз бізден екесе жақсы біледі. Сол себептен бір нәрсені білдім, білмедім деген сөзге мен кейінгі кезде кішкене қарсымын. Бірақ қандастарымызға біз көмекті аямауымыз керек. Ол біздің өзіміздің тұрақты жаңағы ұстанымыз. Осы жөнінде біз жаңағы ОБТ тапсыру бойынша балаларыңызға жеңілдіктерді жасап бердік көшіп келу үшін. Шешімдерді қабылдадық. Жас балалардың оқуына жағдайларды жасадық біздің оқу орындарында түсу үшін. Жеңілдіктерді жасадық, квоталарды белгіледік. Ал енді сіздер өздеріңіз ықтияр хатпен келген азаматтардың бәрі өздеріңіз еңбек етулеріңіз керек. Сіздер енді біздің Қазақстан Республикасының азаматысыздар. Әлі күнге дейін 30 жыл өтсе де сіздер барлықтарыңыз сол шетелдікімін деген сөздерді айтасыздар. Мен соған кішкене қосылмаймын. Яғни келіп бізде еңбек етіп жатқан көптеген қандастарымыз бар. Табысқа жеткен қандастарымыз бар. Депутаттардың ішінде 5-6 депутаттарымыз жүр. Яғни бұл жерде кішкене еңбек ету керек. Енді сол мемлекеттен келдім, ана жерден келдім, мына жерден келдім деген сөзді тоқтату керек. Бір сөзін айтқан кезде Ғали Асқар мырза квотамен көшіп келгендерге ғана көмек көрсетіледі. Болды. Әрі қарай жалғастырсақ, Бурахан. Жаңағы мысалға ырықтандыру орталықтар дейміз ғой, үйрету орталықтар деп отырмыз, қолдау орталық деп отырмыз. Бұндай орталықтар жоқ емес, бар негізі, ашылып жатыр. 13 орталық бар. Иә, 13 орталық бар. Бірақ тек қана қандастар емес. Мысалы, еңбек серпін бағдарламасы, әрбір эфирден шығар кезде дайындаласың ғой, бірақ бюджет туралы мәлімет жоқ. Мысалы, 8 миллиард деген бөлінген ақша деген бар жаңалықтарда. Табылмайды. Мысалы, қазір заманауи Excel-ге жүктелген өзінің ашықтығы болу керек есебі. Содан кейін қоғамдық бақылау.
Қазір мысалы бәрінің қолында интернет бар, бәрінің көзі ашық. Мына сенатор мырза айтып отыр ғой, қандастар заңды бәрін біледі деп. Біздің елдегі азаматтар да біледі заңды. Соңғы жағдайлардан кейін бүкілін біліп алды, жақсылап. Енді неге мысалы осы ашықтық пенен қоғам тарапынан бақылау неге жоқ мысалы? Бұрын естеріңізде болса, бұрын тренд деді ғой, қоғамдық кеңес құру. Неге осы мысалы қоғамдық кеңесмен байқамадым? Мысалы Орахан жүр, қанша мәселені көтерді? Жоқ, сол жергілікті жерлерде қоғамдық кеңестер бар. Олар жұмыс жасап жатыр. Әрбір аудандық, қалалық әкімдіктерде қоғамдық кеңестер құрылған. Оның сыртында министрліктерде қоғамдық кеңестер құрылған. Оның азаматтары бар. Олар жұмыс жасау керек. Әрбір жердегі өкілеттіктер әртүрлі жұмыс жасайды. Мінердегі көш-қон саясатында біз кішкене саясатты өзгертуіміз керек. Мысалы, кеңес одағы кезінде Байкал-Амур магистралын жасадық та бүкіл Сібірді жаңағы біз қамтыдық. Өте суық, мысалы біздің солтүстік жақтан қарағанда 3-4 есе суық жерлер, 8 ай қыс болатын жерлер болды. Бірақ оны көтерді ғой. Көтергенде қалай көтерді? Ол жерде көтергенде бүкіл жастарды сояққа апарып, өз қолымен сол үйлерін салдығызды, сол жерде қалдырды, сол жерде үйленді, сол жерде бәрі қалып қалды. Өз қолымен жасаған нәрсе тәтті болады. Сол себептен біз де қазір мына солтүстік жаққа жастарымызды апаруымыз керек. Жастарымызды сояққа оқуға жіберуіміз керек. Мына солтүстік аймақтарға брендовый дейді, алдыңғы қатарлы институттардың филиалдарын сол жерде ашуымыз керек. Балалар сол жерде оқу керек. Ол жерге квота беруіміз керек. Соның бәрін жасадық. Не болмаса кейбір шетелдік оқу орындарын сол жерге алып келіп, екі мемлекеттің білімін ала алатындай жағдай жасауымыз керек. Сонда жастар сол жерде қалады. Енді ол мәселеге байланысты айтып кетейін. Кешірім сұраймын. Міне, бізде еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында сатып алынған үй саны мен құны жазылған 2019 бен 21 жылдар аралығында. Өкінішке қарай көп цифрлар бұлдыр. Ол жас айтқандай бұлдыр. Анықтық жоқ, ашықтық ноль. Солтүстік Қазақстан облысында 1206 үй алынған екен, Павлодарда 45 үй. 45 үй деген өте аз. Бюджет 8-де 6 миллиард теңге, қымбат спикерлер. Осы жерде толықтырып кетейін ба? Неге бұл жоқ? Білесіздер ме? Себебі бұл туралы ешқандай зерттеу жүргізілмейді. Яғни зерттеу не үшін жүргізілу керек? Зерттеуді керектесеңіз, антикор жүргізу керек. Жоқ, антикор ол керісінше следствие. Оны бюджет қайда кетті деп. Ашық болу керек қой. Ашық болу үшін зерттеу жүргізілгенде айтады мысалы, нәтиже шығады. Бізде мынандай Павлодар облысында үйдің бағасы қымбаттырақ екен. Неден қарағанда? Біз Павлодар облысы индустриалды орталық болғандықтан оның квотасын белгіледік па? Сәйкесінше біз оған кішкене болса да Астанадан төменірек, бірақ Павлодардың басқа өңірлерден қарағанда кішкене жоғарырақ қояйық дейді. Мысалы, иә? Көрдіңіз бе? Кез келген шешімді қабылдау үшін ол белгілі бір дерекке сүйену керек. Қазіргі таңда мына жерде біз отырған кезде ақпарат алмасып отырмыз, бірақ бізде мысалы жай ғана қарапайым қанша адам қайтадан кетіп қалған туралы ақпарат жоқ. Оның неге жоқтығы себебі ол туралы мемлекеттік мекемелерде де зерттеу жүргізбеген, мүмкін ол зерттеулер бар шығар. Ол зерттеу емес, есепке алу. Есепке алу мәселесі біріншіден, екіншіден. Енді бюджеттің ақшасы үшін зерттеу жүргізу керек емес ол. Бюджет туралы айтатын болсақ, бюджетті тексеретін органдар бар. Сол жерде оның ақшаның бәрінің ортасы бар. Егер оны дұрыс пайдаланбаса, оны тексеретін мемлекеттік органдар бар. Бұл жердегі жаңағы 8-де 6 миллиард 1300 үйге бөлінбеген шығар. Бұл жерде инфрақұрылымды салу керек. Үйді салу үшін алдын ала инфрақұрылымын жасау керек. Суын тарту керек, газын тарту керек. Басқа да бұл жалпы бюджет қой. Иә, жазылып тұрған жалпы бюджет. Иә, сол себептен бұл ақшаны бұл 8-де 6 миллиард солтүстік үшін онша көп ақша емес. Оны да есептеп қарауымыз керек. Бұл жерде мектеп болуы мүмкін салынатын, ол жерде жаңағы пункттер, медициналық пункттер болуы мүмкін. Соның бәрін қарау керек. Мектеп салыну керек па деген тағы бір өте маңызды сұрақ бар. Бұрахан байланыста ма? Қосыңыздаршы. Иә, қазір егер қосылсам. Бұрахан, сіз осы былтыр біздің эфирге келген кезде жаңа мектеп салыну керек деп жатырмыз ғой. Бірінші сыныпқа баратын мысалға 4 бала таппай отырмыз деп айтқан едіңіз. Қазір қалай болып жатыр? Иә. Солтүстік Қазақстан облысында жалпы табылайын деп тұрған мектептер өте көп. Кейбір мектептерде 10 бала, 9 бала, 12 бала. Бүтін мектепте? Мектеп деген ол, қараңыздар, мына жерде сенатор мырза отыр. Рұқсат болса, ереке бір минут сөйлейін. Мына жерде қараңыздар, ауыл қалай жабылады? Ауылдың жүрегі ол мектеп. Мектепте мысалы 10 бала болады, оған 11 адам сабақ береді, жаңағы категория бар, директоры бар деген сияқты. Сол 11 отбасының отбасы, әйелдері мектепте жұмыс істейді, күйеулері малдарын бағып жүреді сыртта. Ана мектеп жабылған кезде жаңағы 11 адам мектептен жұмыстан шығып қалады, және көрші ауылға балалар үшін көшуге тиіс болады.
Ал онда баратын болса, мектептер жұмыс жоқ оларға. Өйткені мектептің стаж толық. Үй сатып алайын десе, ақшалары жоқ. Сол кезде біз бір ауылды, бір мектепті жабу арқылы орта жолда жұмыссыз, үйсіз, күйсіз адамды тудырып отырмыз. Кем дегенде 11 адам бір ауылды жабылсаңыз. Ал бұл нәрсені құтқарудың бір ғана жолы бар. Бағана ғана әйел адам айтып отыр ғой, немене әйелдердің туу көрсеткіші дейді. Мына жақта өзге ұлт өкілдерінің мен жақсы көретін бір мінездері бар. Олардың әйелдері екі баладан артық болмайды жалпы. Бағана ғана кісінің айтып отырғаны дұрыс емес. Бұл жақта туу көрсеткіші өте төмен. Жаңағы идеология дұрыс емес деген, өйткені 500 мың адамның 400 мыңы өзге ұлт өкілі. Қазақтың қатындары туғысы келсе туып отыр. Мына жерде көп балалы жергілікті Көшіп барған адамдар жер жетпейді дейді. Біреу үйрек қазбақ кісі келеді, сол 600 ауылдың мысалға иесі жоқ, ешкім бәрі көшіп кеткен, ал анау көлдің иесі бар, жердің иесі бар, бұл қалай? Ол жаңа көшіп барған адам не жер алмаса, не көл алмаса, не істеу керек? Жалпы негізі жаңағы аудитория дегенде, өзіңіз ойлап көріңіз, өмір бойы журналист болған сіз мысалы, солтүстікке көшіп келетін болсаңыз, сізге жер керек пе? Сізге жер керегі жоқ. Дәрігерге жер керегі жоқ, мұғалімге жер керегі жоқ. Мына жақта 10 адам көшіп келсе, соның 1-2-іне ғана жер керек болады. Сіз жаңа айттыңыз ғой, фермерлер көшіп келсін деп бұл жаққа. Сіз айттыңыз ғой, фермерлер көшіп келу керек бұл жаққа деп. Иә. Мен сол фермерлер туралы айтып отырмын. Мырза, айт тастайын рұқсат болса. Дәл қазіргі уақытта көші-қон бағдарламасы ол еңбек министрлігіне тиесілі. Мен айтып отырмын, ауыл шаруашылық министрлігі арнайы көші-қон бағдарламасы сияқты бір кейіс жасасын, фермерлерді көшіріп, арнайы жаңағы көмектерін созатын кейістер жинағы болсын ішінде. Жер беру, жер деген мәселе қалай? Мына жақтағы жаңағы ауылда бәрі сұрайтын адамдар кетіп қалғаннан кейін сол жақтағы жан-жағында отырған жаңағы жер үлкен-үлкен фермерлер ол жерлерді өздеріне қосып алады да, сонымен огород қып, өздері жүре береді. Жалпы егер ол ауылды қайтадан тірілтетін болсақ, ол ауылдың ауыл округтік жері кем дегенде 2000-3000 гектар. Қысқаша айтқан кезде. Ал оңтүстіктен келетін азаматқа көп жер керек емес, басында оған 5-6 гектар да жетеді. Өйткені бір ғана Сарыағаш ауданында 320 мың адам тұрса, сол 320 мыңның арасында егін егіп отырғандар бар. 10 сотық жерге егін егіп отырған азаматтар бар. Ал мына жаққа келген кезде 5-6 гектар алу деген ол үшін үлкен бақыт жалпы. Сол себепті аудиторияны ауыстыру керек деген осы. Жалпы негізі жер алудың жақсы мүмкіндіктері мұнда бар. Болды. Сұрағыма жауап алдым. Рахмет. Осы қарасақ әлемде жаңағы бір айта кетейін. Сарыағаш ауданы менен Солтүстік Қазақстан облысына бала туу деңгейі сай келмейді. Мен өзім көрген статистиканы бір жыл бұрын көргем. Сарыағаш ауданында туған баланың көрсеткіші солтүстіктен жоғары. Енді жарайды, оңтүстіктен көшкен қазақтар туған туысы бар, тойға барады, жаңағы өзінің өлкесін саны қайту мүмкін дейік. Осы жерде неге біз мысалы шетелдегі қандастарды ұмытып кеттік? Мысалы әлемде қазір 7 миллионға жуық қазақ бар сыртта жүрген. 6 миллион. Енді 6 миллион 7 миллион арасында дейді. Неге мысалы соны алып келмеске? Соңғы 30 жылда қарасақ біз 1 миллион 200 мыңға жуық қана қазақ өзінің ата жұртына оралған. А 7 миллион қазақтың неге тағы да 2 миллионын әкелмеске мысалы? Біздер қарасаңыздар 90 жылдары қазақтар Монғолиядан айтады, ұшақпен келдік, КамАЗ-бен келдік, атпен келдік деп. Қазір қарасаңыз, квота, бағдарлама, бір қолдан істелген кедергілер көп сияқты қағаз басылықпен құрылған. А неге сол кездегі энергияны сол кездегі жаңа 1962 жылы 400 мыңға жуық адам қателеспесе қайдан өткен мысалы, бір күнде өткен соның барлығы. Оның мысалы қанша тоғалар шықты. Иә, сол қазақтар ешқандай квота берілген жоқ оларға. Міне квота берілді. Сосын енді олардың ертең мысалға бір 15-20 жылдан кейін қазақ па деген сұрақ туа бастайды. Ол қазақ болады, ол келгеннен кейін келген адам кету қиындау болады. Қараңыз мысалы, Израиль мемлекетінде таглит деген бағдарлама бар. Әлемнің түкпір-түкпіріндегі еврей жастар келеді да, Израильдің жан баспаған, игерілмеген жерлеріне барып жұмыс істейді. 4 ай, 5 ай. Билетін жолын өзі төлейді, қалғанын Израиль мемлекеті көтереді. Неге бізге сондай бағдарлама істемеске? Шетелде қазақ жастарын шақырып, солтүстік өңірлерді көрсетсе, ол суы мол, шөбі шүйген жерді қалуы сөзсіз. Мысалы, тарихтан қараңыздар, 1700 жылдары Неплюев жарлық шығарған кезде жайықтың жағасында қазақтарды қуды бері қарай, далалы аймақтарға қарай. Сөйтіп қазақтар далаға ығысып кетті. Соның әсерінен олар тарихтан тағы да қарасаңыздар кедейленіп, өте кәдімгі малынан айырыла бастады.
Енді тарих екі рет қайталанып тұр. Қазір соны пайдаланып, мысалы, өзіміздің солтүстік жерде суы мол, шөбі шүйгін жерге қандастарымыз тартсақ, оңтүстік қазақтар тартсақ, бұның бәріне бірінші айтып тұрған кезде ашықтың жоқтығы және де бұл жерде екінші бір фактор бар дейді. Оқып қарасақ, жемқорлық, одан кейін түрлі қағазбастылық. Бізге сол. Қазір қымбат спикерлер осы қандастардың тақырыбын әрі қарай жалғастырсақ, жаңағы 10-15 жылдан кейін олардың қазақ па дегеніне күдік туа бастайды деген сұрақ бекер қойған жоқпын. Бізде жаңағы біздің елде. Неге қазақ па деп? Қараңыз. Себебі көшіп келген азаматтан емтихан алынады. Солай емес пе, Қали Асқар Мырза? Ол бірінші біздің тарихымызды білу керек, және кем дегенде бастаушы деңгейді білу тиіс, емтихан тапсырады. Сол кезде ғана ол өзінің қазақ екенін дәлелдеген жағдайда ғана оның жаңағы азаматтық беріледі бізде. Негізі қазір мен сұрақты қойып алайын. Қазақ мен сұрақты қойып алайын. Қалай бұл? Мен сұрақ қойып алайын. 200-400 отбасыға әр облыста мысалға квота беріледі бізде енді. Осы биылдан бастап. Солай ғой, Қали Асқар Мырза. 200-400 отбасы. Енді 6 миллион адам бар деді қой, 6 миллионнан астам қазақ бар деп отырмыз шетелде. Оның барлығын көшіріп алып келу үшін 60 жыл керек болады онда. Дәл осы деңгеймен жалғастыра беретін болса. Біз сол сыртта қазақтарымыз әбден шетелдік болғанша қарап отыруымыз керек па? Жоқ, былай қарайықшы. Мемлекеттік саясат ол үлкен ұлттық қауіпсіздік қамтамасыз ететін саясат. Сол себептен осы 30 жыл уақытында бізге келген қандастарымыздың бәрі сол солтүстікке барды ма? Әрине, кез келген адам өзінің жағдайы бар, дұрыс жерге барғысы келеді. Біз солтүстікке квотаны да бердік, ақшасын да бердік, кезінде үйді де бердік, бірақ олар алды да көшіп кетті. Яғни, біз саясатты өзгертуіміз керек. Яғни, сана сезімді өзгертуіміз керек. Біз бүгінгі күні шетелдегі бірде бір азаматқа келме деп отырған жоқпыз. Бәріне келсін деп есігімізді ашып қойдық. Келіңдер дедік, жағдай жасалған. 30 күндік жаңағы визасыз режимдерді де ашқанымыз сол себептен. Келіп, 30 күн келіп, көрсін әрбір жерді, сараптасын. Одан кейін көшіп келуге қарасын деп. Одан кейін отандастар қоры бар бізде. Сол акционерлік қоғам өзінің азаматтарын шақырып осы жерге көрсетеді. Әртүрлі салада. Яғни олар көшіп келу керек. Бірақ сол келген азаматтарын... Қазір мысалға Қытаймен шекара ашық тұр. Иә, ашық тұр. Кез келген мемлекетке біз ашықпыз қазір. Саясатымыз жақсы. Бірақ сол жақтың экономикалық жағдайы мен сол мемлекеттің, біздің экономикалық жағдайымыз қалай, соған байланысты болып тұр да қазір. Сол себептен екі мемлекеттің... Енді бұл жерде айта кету керек. Мынандай жазып жатыр көрермендер. Өзіңіз оқып көрерсіз бәлкім. Мал мен баратын болса, ол жақта реализация мәселесі өте қиын. Біздің оңтүстіктегідей еттерін, сүттерін өткізе алмайды. Олар Алматы астанаға жібереді. Ол жақ теріс, сол жол құны қымбат болады. Қысқасы, сұраныс өте аз ол жақта. Өте қиын жағдай дейді. Бұл да түсінікті. Бұл мәселеде ескерілетін мәселе, негізі солтүстік Қазақстан облысындағы қанша сүт зауыттарының біраз жабылып қалды ғой, 2000. Жалпы мәселе бұл жерде жаңағы айтқан дұрыс, жемқорлық та бар, бюрократиялық мәселелер де бар, басқа да мәселелер бар. Сонымен бірге мәселе, біз енді солтүстік Қазақстанды ғана алмай, Қостанай, Павлодар дейміз, одан кейін тағы да бізде демографиялық өте нашар ахуалы Шығыс Қазақстанда бар. Шыны керек. Шығыс Қазақстан бар, Абай облысы бар. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, жыл сайын халық азайып отыр. Ол халықтың азаюы жаңағы олардың тек қана жаңа этникалық құрамына ғана біз нетіп ол сондықтан көшіп жатыр деп айтуға болмайды. Олардың халқының Астана Алматыға да көшуі мол. Енді қараңыз, біріншіден біреуді басқа жерден халықты әкелу үшін ол өңірдің жалпы өзінің халқы кетпеуі үшін оның экономикалық тартымдылығы деген болады. Осы мәселе үлкен мәселе. Қарап отырсаңыз, келгеннен кейін жаңағыдай тұрғын үй беру дейді, берді жарайды. Ол тұрғын үйдің де сапасы бар, басқа құны бар, басқа мәселелерде ол енді бөлек мәселе. Сонымен бірге жаңағы олардың толық жұмыспен қамтылуы екінші мәселе. Үшінші мәселе бұл жерде жұмыспен қараңыз, жалақы мәселесі. Егер оңтүстіктегі жұмыс істеп жатқан адам жағдайы жақсы болса, климаттық жағдайы тіпті жақсы, қолайлы, ол фермермен тағы басқа жер мәселесінде енді айналысу үшін. Ол солтүстікке қандай жағдайды көрсет, жаңағыдай басына бір күн туған адам болған кезде ғана кейде көбінесе көшеді. Енді қарасаңыз, оның жаңағы айтайын деген өңірден кетпеу үшін де, басқаны тарту үшін де, мысал айтатын болсақ, жалақы мәселесі үлкен. Енді сол жерде бір айтатын мәселе, солтүстік облыстарда жұмыс істейтін адамдарға мүмкін коэффициент надбавка дейді. Былай айтқанда үстеме коэффициенті. Бір үстеме коэффициенті молырақ болса,
Бұл жаңағы қармақ, балық бермей қармақ бер дейді, оның бір жолы. Былай қарасаңыз, жалақыны көп табатын жерге Атырау, Маңғыстау облыстар дейтін болсақ, ол жерлерге халық тартылады. Байда, біз көшірмесек те. Өйткені ол жақтың жалақысы өзінің жалақысынан көрі көбірек. Ол үшін біріншіден айтайын дегенім, бұл солтүстік облыста жаңағы енді біз тарихи жағынан да алып қарасаңыз, жаңағы айтқанда фермерлік ауыл шаруашылығы басым өңір. Енді бұл жерлерде басқа да жағынан қандай өндіріс орындарын ашуға болады? Оның жағдайы қандай экономикалық бір нені жағдай дұрыстауға болады деген мәселеде оны зерттеу керек. Жағдайын зерттеу керек. Сол жердің қандай потенциалын, әлеуетін зерттеу керек. Сол кезде барып, егер бір экономикалық бос жаңағы жұмыс орындары ашылса, олардың жалақысы жақсы болса, сол кезде ғана бізде бір экономикалық тартымдылық мәселесі пайда болады. Қаржылық істеме болу керек дейсіз ғой. Істеме де болу керек бұл жерде. Мысалы, Аляскаға барып жұмыс істейтіндер бар. Ол жерінде істемесі жоғары. Бізде өкінішке қарай дәл осы жерде бар ғой. Үзілістің уақыты келген екен. Мынау жаңағы солтүстікке көшіп баратындарға баспана алу үшін қанша миллион ақша бөлінеді? Үзілістен кейін айтып береміз. Солтүстікке көшіп барып, қайтадан көшіп кеткен Арайлым Елемесова есімді азаматты байланысқа қоссақ, Түркістан облысының тұрғыны Аққайың ауданынан. Арайлым, жалпы басыңыздағы жағдайды айтып беріңізші, қысқа, бізде 2-3 минут уақытыңыз бар. Саламатсыздар ма, я. Мен осы Түркістан облысынан солтүстікке көшіп бардым. Смирнова Аққайыңский районға. Сол жерде тұрған кезімде келісім шарт болды бізде. Келісім шарт жүзінде ешқандай жағдай жасалмады. Мен сол үшін ол жерде көңілім қалып кетті. И одан кейін мен көшіп кететін, қайтадан көшіп кететін ой болған жоқ, мен сол жерде постоянно қаламын, сол жерде жаңағы өсем, өнем деп бардым. Но бірақ ол жердегілер мен ауылға бала шығарамын, денсаулығын емдетіп қарап келем дегенше деп кетіп айтып кеткен, мен әкімге жолығып айтып кеткен, сол жағдайда мені сырттай судебный қылып, реестрге мені арестке қойып, бүкіл шоттарын арестке қойып, и мына программадан шығарып тастаған. Мен содан кейін түсінбедім, не программа және қандай жағдай. Арайлым, сіз ақша алып бердіңіз енді мысалға жаңа квота, қолдау, үй. Иә, мен бастапқыда берді ғой, мен 4 баламен бардым ғой, өзім бардым ғой. Сол кезінде 82 мыңнан ба, 83 мың теңгеден ба берді, 400 бір дене мың берді маған. Бірақ маған иә жұмыс берілген жоқ. Бір жылдық көмірсуыңыз тастап береміз өзіміз деп, өтеп береміз деп, ондай ешқандай көмек берілген жоқ. И жұмыс тауып бермеді. Ол жерде бір ғана қазақ мектебі болды, оның даже маған жұмыс табылмады. Мен айттым, хотя бы осы жерде бірдеңе жұмыс жасай берейін. Жоқ, берілмеді маған. Қазір соттасыз, соттасасыз, иә? Мен соттасатқан жоқпын. Соттасайын десем, барған есігімнің бәрі маған дұрыс нетпейді. Мен соны қай жерге барып шешім табуыма болады. Қанша уақыт? Түсінікті. Қанша уақыт тұрдыңыз барған жеріңізде? Бір жыл тұрдым. Бір жыл тұрдыңыз. Бір жылда ешқандай, жай 400 мың теңгеден басқа ешқандай көмек көрсетілмеді, иә? Жоқ, мен атаулы әлеуметтік көмекті мен осы жақта да алғам, жалғыз басты ана неде. Ол жақта да тапсырдым, ол жақта да берді, ол жақта да алдым. Документ тапсырып алып отырдым. Сіз құжаттарыңызды маған жіберіңізші осы жерге. Сізде мына телефон номер бар. Соған байланысты мен ол жақпен сөйлесіп бәрін анықтауға тырысайын. Себебі әртүрлі жағдайлар болады. Сол себептен ол заңдық негіздерін қарайық, содан кейін көмек болып жатса, біз оған көмектесеміз. Жақсы. Ал енді жаңағы тұрғын үй мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде арнайы бағдарлама бар. Көшкін саясатының тұжырымдамасы бар, арнайы жасалған. Соған байланысты, тұжырымдамаға байланысты жаңағы 50% жаңағы мөлшерінде қаржылық көмек алуға болады. Содан кейін оны отбасы банк арқылы соған салып, сол арқылы да пайдалануға болады. Әрине, бұл жердегі ең үлкен мәселе кез келген жағдайда инфрақұрылымды жөндеу керек. Ауылдағы мектеп болу керек, ауылда медициналық орталық болу керек, мәдениет үйі болу керек. Соның кейін жаңағы осы жақсы балабақша болу керек, осыларды жасап қойсақ адамдар осы жайда көшпейді. Еңбек жұмыстары табылады одан кейін. Яғни біз инфрақұрылымды реттемей алшаққа бара алмаймыз. Егер қарап отырсақ, бүгінгі күні біздің президентіміз көптеген шетелдерге барып жүр. Сол жердегі инвестиция тарту жолдарын қарастырып жатыр. Бүкіл инвестицияны қолымыздан келсе, сол солтүстікке салуымыз керек. Мына Родина деген бір бізде эталонды ауыл бар ғой. Иә, иә. Бір қарап отырсақ, енді солтүстікте түрлі брендтер көп қазір. Астананың халық тұтынып жүрген фермерлік. Неге солар осы Родина секілді
ауылда соқпайды. Сіздер осы мәселені көрген жоқсыздар ма? Біз қарадық, солар бізде ауыл шаруашылық аграрлық мәселелер бойынша комитет бар. Ол родинаның жаңағы тәжірибесін бәрін қарады. Соған байланысты басқа өңірлердің азаматтарын кеп тәжірибесін көрсетті. Яғни ол жерде сол ауыл шаруашылығымен айналысатын азамат шығу керек те, соны қолға алу керек. Оған мемлекеттік тарапынан берілетін қаржылық нәрселер өте көп. Өте көп. Соны дұрыс пайдалана білу керек бүгінгі күні. Бұл жерде қармақ емес, шабағына дейін беріп отырмыз ғой. Шынын айтуымыз керек, ауыл шаруашылығы саласында мысалға трактор алатын болсаңыз, біз өткенде оны хабар жасадық. Мысалы, Ресейде тұратын трактор М82-1, МТЗ-82-1 мысалға. Ресейдің өзінде 10 миллион 700 мың теңге тұрса, бізде 9 миллион 700 мың теңге. Қазір енді біздің азаматтарымызға ұнамай қалуы мүмкін бұл әңгіме. Утилизациялық алымды алып тастаңдар дейді. Егер утилизациялық алымды алып тастайтын болсақ, мемлекеттің бізде өндіріліп жатқан жағы тракторлар бар ғой. Соған беретін субсидиясы азаяды да, ертең ана жақтан келетін тракторларды ақыры сен 10 миллион 700 мың қыласың. Оның үстіне мына трактордың көлемі бар ғой жаңағы. Келген тракторға біз тағы да 3 миллион теңге 30% субсидия береміз. Сонда біздің шаруалар 6 миллион 700 мыңға сол тракторларды алып отыр. Тіпті керек десеңіз, дәнді дақыл, егістік, шөп, шалаң жаңағы құртына дейін мысалға субсидиямен қамтамасыз етіп отыр. Ауыл шаруашылығы саласында. Бұл жағынан келген кезде енді қолдау өте күшті. Былай дейікші, ауыл шаруашылығы азаматтарын қолдауымыз керек. Кез келген соғыс болатын болса, қиын жағдайларда бәрін алып шығатын ауыл шаруашылығы. Адамға ең бірінші нан керек. Сол себептен мен қай кезде болса да осы ауыл шаруашылығына қаржы бөлу мәселесін, оларға қолдау көрсету мәселесін әрқашан солардың жағында болғам қала беремін. Қымбат спикерлер, рұқсат етіңіздер. Негізі өте жақсы айтылды. Өздеріңіз білесіздер, жуырда ғана бізде заңнамаға өзгерістер енгізілді. Яғни қоныс аударушыларға жер беру мәселесі. Ұзақ мерзімді деп тағы қайталайын. Ұзақ мерзімді деген не? Ол сіз өзіңіздің баспанаңыз болу. Екінші, яғни зерттеудің нәтижесінде ана сұхбат берушілердің айтқаны бізге жер керек деді. Егер жерім болса, мен қаламын деді. Соныны ұсынымыз ретінде біз Еңбек министрлігіне жаздық. Бірінші мәселе, сіздер берілетін көмекті ұлғайтыңыздар деді. Сәйкесінше келесі жылы 35 МРП-дан өзіңіздеріңіз білесіздер, 70-ге дейін ұлғайтты. Міне екінші мәселе. Жер беріңіздер деді, биылғы заңнамаға өзгеріс енгізілді. Яғни бұл жерде менің айтып тұрған зерттеу не үшін қажет? Яғни мына жерде біз барлығымыз айтуымыз мүмкін, бірақ сол жерге барып, сол кісілермен сөйлесіп, сол кісілердің қажеттілігін түсініп, мүмкін қазір басқаша бір көмек керек шығар ол кісілерге. Ешкім ол кісілермен былай сөйлесіп, әрбір облыстан жинап, барлығын біріктіріп, белгілі бір мәселелерді шығарып, бізде бар ғой зерттеудің инструменттері, сіз білесіз. Соны шығарып келтіріп, үкіметке ұсыныс берсек, иә? Сарапшылар болып, мысалы, неге сарапшылар бірікпейміз, иә? Сарапшылар болып ұсыныс берсек, нәтижесі міне парламентке барады, үкімет қолдаса, болды. Яғни осындай заңнамаларға өзгеріс енеді. Осым келіп тұр. Солтүстікке көш мәселесінің түбінде неге шекара тұр ғой, Ресеймен 8000-ға жоқ шақырым. Соны қорғап шегендеудің мәселесі. Былтыр Алматы облысы аралап шықтым, биыл оңтүстік облыстарды көлікпен аралап келдім. Алматы облысында қай ауыл қазір жалаңаш болса керек. Көлікпен өткен кезде Қытайдың радиусына ауысты автокөлік. Телефоным Қытайдың несіне көшті бірден. Сосын мына оңтүстік Қазақстан облысында Түркістан облысы қазір қазығұрт асуынан асқаннан кейін Өзбекстанның байланыс желілері шықты. Ол жақтың телефонына көшті. Содан кейін Жамбыл облысына өткен кезде Қырғызстанмен шекара. Қырғызстанның ұялы байланыс операторына көшті. Мен сол жерде айтып тұрған жоқпын. Айтайын дегенім, бізге жалпы шекара бойындағы облыстардың түгелін қамтитын бір тұрақты концептуалды іргесі қаланған бір үлкен бағдарлама керек. Мынау медиасынан, идеологиясынан бастап, экономикалық, әлеуметтік, материалдық жағдайына дейін. Әйтпесем жағдай өте қиын. Мен өзім 2 жыл көрген адамды айтамын. Қымбат спикерлер, бізге бүгін өте жақсы ойлар, тұшымды пікірлер айтылды. Барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Әсіресе мынау тек қана оңтүстіктің халқы емес, Алматының да азаматтары да, Ақтаудың, Атыраудың мысалға адам сыймай жатқан өңірлер көп бізде. Сол жақтың азаматтарына да мысалға көшуге мүмкіндік беруіміз керек деген пікір өте оңды. Серпін бағдарламасын Ғали Асқар ағамыз айтып жатыр мысалға. Жастардың сол жақта қалып қалуына жағдай жасауымыз керек дейді. Қазақта бір жақсы сөз бар. Кезекті дүние кезбелі несібе деген. Өз аймақтарында несібесін тапқан таба алмаған азаматтарға басқа аймақта жаңағы берекесін табуға мүмкіндік беруіміз керек деп ойлаймын. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар, көп жасайық. Сау болыңыздар.